Бүгін Бишкекте ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезекті сессиясы өтті. Алқалы жиынға Қасым-Жомарт Тоқаевты қатысып, ұйымды дамыту бойынша бірқатар ұсынысын жеткізді. Құрамына Қазақстан, Қырғызстан, Армения, Беларусь, Ресей мен Тәжікстан кіретін ұйым кеңесі бір жылдық жұмысты қорытындылады. Биыл қырғыз елі төрағалық еткендіктен ұйымға мүше мемлекеттердің басшыларын Сооронбай Жээнбеков Бишкекте президент резиденциясында қабылдады. Қырғыз басшысы әріптестерімен протокол бойынша суретке түсті. Бұдан соң ұжымдық қауіпсіздік кеңесі шағын құрамда келіссөздер жүргізді. Отырыс жабық есік жағдайында өтті. Ал жиында көтерілген басты мәселелерді кейін баспасөз мәслихатында ұйымның бас хатшысының міндетін атқарушы жария етті. Главы государств всесторонне обсудили. Сессия барысында мемлекет басшылары әлемдегі және біздің ұйым қарамағындағы аймақтағы әскери саяси жағдайды жан-жақты талқылады. Осы ахуалды сараптап, қорытындылау негізінде алдағы уақытта жұмыстың тиімділігін арттыру бойынша ұсыныстар айтылды. Барлық бағыт бойынша, оның ішінде сыртқы саяси қарым-қатынас және халықаралық ұйымдармен тығыз байланыс орнату бойынша жұмыстарды реттеу мәселелері бар. Әсіресе терроризм мен экстремизмге қарсы күреске басымдық беріліп отыр. Ал кеңестің кеңейтілген отырысында ұйымға мүше мемлекеттердің басшылары бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Бұл құжат арқылы 6 мемлекет стратегиялық шабуылдау қару-жарағынан азайту және шектеу бойынша келісім мерзімін ұзартып отыр. Жалпы Бішкектегі саммитте мемлекет басшылары күн тәртібіне енгізілген барлық мәселе бойынша өзара мәмілеге келді. Сондай-ақ бір жыл төрағалық еткен қырғыз елінің жұмысына оң баға берілді. Ұйымға енді Ресей Федерациясы жетекшілік етеді.